Бүгінгі өтетін тақырыбымыз техникалық сурет. Көрнекі кескіндерде орындау жұмысын оңайлату үшін көбінесе техникалық суреттер пайдаланады. Бірінші техникалық суреттің не екенін біліп алайық. Техникалық сурет дегеніміз бұл аксонометрия ережелері бойынша пропорцияның көз мөлшерімен сақтай отырып қолдан орындалатын, яғни қолмен орындалатын кескін. Бұл жағдайда аксонометрия проекциялардың салғандағы ережелерді сақтау керек, яғни X, Y-ді қолданып, центрлімен жақсылап салу керек. Өстердің сондай бұрыштар жасай орналастырады, ал өлшемдерді өстер бойына немесе оларға параллель етіп түсіреді. Техникалық суреттерді тор көзінде қағазға орындаған қолайлы. Яғни мынандай тор көзі қағаздарға орындаған қолайлы. Біз мынау А суретінде шеңберді тор көзге салу жұмысын көрсетілген. Ең алдымен өстік сызықтарға центрден шеңбер радиусында шыздықты 4 штрих белгілейді. Яғни центр деп отырғанымыз мынау, яғни радиусы деп отырғанымыз мынау, мына 4 штрих белгілеп аламыз деген мынау 4 штрих белгілеп аламыз. Содан соң олардың арасынан тағы да 4 штрих белгілейміз. 4 штрих белгілейміз деген бағанағы радиустың арасына мынау 4 штрих белгілейміз. Ең ақырында шеңберді бастыра сызады. Ең ақырында мына бастыра сызамыз. Бұл жерде біз шеңберді қалай сызу керектігін техникалық сурет арқылы көрсеттік. Одан кейінгі мысалымыз бұл апалды ромбыға іштей сызып салу оңай. Ол үшін ең алдыңғы жағдай сияқты, ең алдымен ромбының ішіне апал пішінін белгілейтін штрихтар түсіреді дейді. Ромбы деп отырғанымыз міне, апалды білдіретін штрихтар міне мыналар. Осыларды білдіру үшін осыларды сызамыз. Сол ең соңында оны бастыра сызған кезде міне осындай абал сызады. Абал пайда болады. Яғни нәрсенің көлемдігін баса көрсету үшін техникалық суреттерде штрихтар жүргізіледі. Штрихтар деп отырғанымыз міне мынау. Осы штрихтарды көрсетіп отырмыз. Мұнда жарық нәрсенің сол жақта түсетінін деп ұғынылады дейді. Яғни бұл жерде бұл суретте сол жағынан жарық түсіп тұр дегенді білдіріп тұр. Жарық түскен жақты бетті ашық күйде қалдырамыз дейді. Ашық күйде қалдырамыз деген міне штрихтамаймыз, міне жарық деген екі жерге түсіп тұр, мына жерге және мына жерге түсіп тұр. Күйінде қалдырамыз, ал көлеңкеленген беті штрихталады дейді. Яғни көлеңкелі деп тұрғанымыз бұл жерде мына жерге көлеңке түсіп тұр. Бұл жерлерді яғни штрихтармен көрсетіп тұрмыз. Көлеңке түскен нәрсе беті не орнын қоңырау болса, сызықтар да соғұрлым жиі жүргізіледі дейді. Яғни бұл жерде мына жерлерге штрихтар жиі түсіп тұр. Яғни бұл жерлер қараңғылау болып тұр.